Қазақстан Республикасының елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тестілеу жобасының аясында өткізіліп отқан шара. Президенттік тест ол біздің жалпы бүкіл қазақстандықтардың арасында бұқаралық спортты көтеру және салауатты өмір салтын құру болып табылады. Ең басты бұның мақсаты әр қазақстандықтар өзінің күш-жігерліктерін физикалық тұрғыда болсын, басқа да тұрғыда болсын, өзінің жігерліктерін, спортқа деген қызығушылықтарын арттыру керек. Бүгінгі болып атқан президенттік тест, яғни спорттық нормативтер жоғарғы деңгейде өтуде. Ең бірінші және турникат артылды. Қазір 60 метрға жүгіреміз, одан кейін 100 метрға жүгіреміз. Барша қазақстандықтарды спорт күнімен шын жүректен құттықтаймын. На таких соревнованиях я участвую первый раз. И, в принципе, я очень рада и довольна, что у меня есть такая возможность выступить здесь, посоревноваться с другим видом спорта. После пандемии это прям супер соревнование, потому что очень много людей болело. И, насколько я знаю, что именно те, кто в хорошей физической форме, легко переносили болезнь. Поэтому я за спортивный образ жизни, за ЗОЖ. Всех призываю заниматься спортом, беречь себя и не болеть.